Жұмыссыздық деңгей 4,8%-ке азайды. Орташа еңбекақы мөлшері 19, ал зейнетақы қорына түскен қаражат 23%-ке артты. Солтүстік қазақстандықтар жылжымайтын мүлікті көбірек сатып алатын болған. Бұл биылғы жылдың қысқаша қорытындысы. Облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың қатысуымен өткен жиында биылғы жыл қорытындыланып, келер жылға міндеттер айқындалды. Биылғы жаз құрғақ болып, диқандар біраз қиындық көрді. Алайда соңғы үлгідегі ауыл шаруашылық техниканы қолдану, тыңайтқыштарды пайдалану жақсы өнім алуға мүмкіндік берді. 2021 жылы өңір аграрийлері 160 мың тонна тыңайтқыш сеуіп, 46 мың тонна асыл тұқымды дән сатып алып септі. Табиғаттың сынына қарамастан еңбегімен заманауи технологиялар арқылы мол өнім алған шаруашылықтар баршылық. Гектар берекелігі шамамен 20-24 центнерден айналды. Биыл тұқым жаңартуға, минералды тыңайтқыштарға және жаңа ауыл шаруашылық техникаға 150 миллиард теңге инвестиция құйылды. Оның нәтижесі де бар. Жыл басынан бері 890 миллиард теңгенің ауыл шаруашылық өнімі шығарылды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 111 миллиард теңгеге көп. Жаңа өндіріс ошақтарының ашылуы ауыл шаруашылық саланың дамуына оң ықпалын берді. Айталық, өңірде класс зауытының іске қосылуы аграрийлерге әр комбайннан 50 миллион теңгеге дейін үнемдеуге мүмкіндік береді. Тайынша ауданда жуырда тұқым зауыты жұмысын бастады. Бұл сапалы тұқым мәселесін шешуге үлкен мүмкіндік. Завод такого уровня. Осындай өнім шығаратын зауыт республикада бұрын соңды болмаған. Бастамамыз жақсы, бұл жұмыстары қарай жалғастыруымыз керек. Сонда өз қажеттілігімізді өзіміз қамтамасыз етеміз. Алайда осы орайда тұқымды сақтау мәселесі туындайды. Сондықтан биыл 7 нысанда 116 мың тоннаны сыйғыза алатын дән сақтау қоймаларының құрылысын бастадық. Келер жылы егінмен қатар мал шаруашылығына көп көңіл бөлінеді деп жоспарланған. Ақжар мен Уәлиханов аудандарында екі бордақылау алаңының құрылысы аяқталуға жақын. Өңірде сонымен қатар екі құс фабрикасы салынып келеді. Ал тауарлы сүт фермаларын тұрғызу бойынша облыс елімізде алдыңғы қатарда. Биыл 16 кешеннің құрылысы басталып, оның 10-ы қолданысқа берілді. Келер 2022 жылы олардың қатарына тағы 8 сүт фермасы қосылады. Бұл жобалардың бірнеше пайдасы бар. Біріншіден, қара мал саны артып, өнім көлемі көбейеді. Екіншіден, ауылда тұрақты жұмыс орындары ашылады. 18 году нами начата 720 басқа шақталған тауарлы сүт фермасының жобасын іске асыру жұмыстары 2018 жылы басталды. Қызылжар ауданының Чапаева елді мекенінде нысан 2019 жылдың аяғында қолданысқа берілді. Мұнда 50 тұрақты жұмыс орны ашылды. Жыл басында облыс әкімі Құмар Ақсақалов орынбасарларының алдында зауыттарды тұрақты тапсырыстармен қамтуға септесуді тапсырмасын қойды. Нәтижесінде тапсырыстар көлемі 44 миллиардтан 57 миллиард теңгеге дейін өсті. Зиксо зауыты Қазақстан темір жолының ірі тапсырысын орындап жатыр. Жоба 2 жылға шақталған. Кул Инфинити кәсіпорны 5 миллиард теңгенің 140 мың термос вагондарын шығарды. Фанер комбинаты 11 мың текше метр дайын өнімді саудалады. Завершаются работы на заводе по производству. Газоблок пен плиталарды жасайтын зауыттың құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. Бұл компания құрғақ құрылыс материалдарын да шығарып келеді. Темір бетон бұйымдарын жасайтын кәсіпорында көп ұзамай іске қосылады. Өңірде 9 мың шақырымға дейін автокөлік жолы бар. Соңғы 4 жылда оның 2 мыңында жөндеу жұмыстары жүргізілген. 2026 жылға дейінгі кешенді жоспар аясында тағы 2 мыңнан астам шақырымын қалпына келтіру жоспарланған. Оң өзгерістерді 350 елді мекеннің тұрғыны сезінеді. В этом году у нашей области. Биыл облысқа рекордты қаражат бөлінді. Кешенді жоспар аясында 78 елді мекенге су тартылады. Нәтижесінде өңір 100% таза ауыз сумен қамтылады. Өткен жылы 118 елді мекен интернет желісіне қосылды. Биыл тағы 40 ауыл ғаламторға қосылды. Нәтижесінде бүгін 635 елді мекеннің 491-і интернетпен қамтылған. Жылды қорытындылай келе, медицина саласына түскен жүкті айтпау мүмкін емес. Бүгінге дейін тұрғындардың 74%-ы коронавирустан вакцина алған. Медицинаны қолдау мақсатында биыл ғана 128 қажетті техника сатып алынды. Олардың қатарында МРТ, ИВЛ, УЗИ, рентген аппараттары, электрокардиографтар бар. Жаңа аурухананың құрылысы басталды. В дополнение к возводимой. Берекемен жас өркен ықшамаудандарында да емханалар тұрғызылады. Жаңа денсаулық сақтау нысандары ауылды жерлерде де пайда болады. Осылайша 2026 жылға дейін 47 медицина нысанын тұрғызамыз. Спорт саласында да жетістіктер баршылық. Барыс баскетболшылары жоғары лиганың чемпиондары атанды. Қуаныш пен Есіл волейбол клубтары ұлттық лиганың қола медальдарына ие болды. Ал Қызылжар футбол клубы алдағы маусымда Еврокубокте ойнауға мүмкіндік алды. Әсел Оразбаева, Илья Кудряков, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.